Тойдың болғанынан болу атысы қызық деген міне апта бойы хауызда жүрген түркі ұлыстарының мәдени концерті аяқталды. Қонақтардың алды тарқасып та жатыр, алайда той бастар деген бар. Астана түрік мәдениетінің астанасы атауымен өтіп жатқан бұл шара жыл бойына жалғаса, тал концерт тек алғы қадам бастама ғана. Бейбітшілік және келісім сарайында өткен кеш туралы Нұрбек Бекбау тарқатады. Өтті, кетті, есте еміс-еміс естеліктер ғана қалды. Жоқ, әсте олай емес. Бұл ән кешінің осыған дейінгілерден айырмашылығы көкейден кетпейтіндігі, жүректен өшпейтіндігі. Ендіше сонау бір замандарда ажырап қалған ағайынды әуезді ән күмбірлеген күй қайта біріктіріп жатсашы. Шөліркеп қапты, шүркелесті, жүректің тілінде, домбыраның үнінде сахна көрерменмен осылай сөйлесіп жатты. Біз осы концертті көріп, бір көзімізше бір қуат, энергия алайық деген ниетпен келіп отырмыз. Соң бір ең бастысы, басқа бір жақсы бір мерекесі, соң бір қатысайық деп отырмыз. Осы концертке мына көп халық келіп отыр. Өте біз қуаныштымыз. Негізі түрік халқы біріксе, бүкіл ислам халқы біріксе, бүкіл дүние жүзінде бір жақсы бір ниеттерге, жақсы бір жетістіктерге жетеді деп ойлаймыз. Халықтың қалауы мәдени кеш мәдени майданға айналды. Сонау саяси сахналарда шешілер дүние мынау ән сахнасында ағытылды. Бір туасынан табылайық тақырыбы термеге түсті. Сырнайдан сырлы әуен болып әуеледі. Домбырадан күй болып дүмбірледі. Хакас, Тыва, Алтай, Башқұрт, Түрік, Әзірбайжан әлі келгенше осы бір ойды қозға бақты. Қазақстан жұлдыздары мен түрік халқында жұлдызды концерттерін көруге біз өте қуаныштымыз. Біздің Қазақстанымызда осындай бірлік, қуаныш бола берсін. Кешеден бері бұл өтіп жатқан концертке мен келу мақсатым, яғни тарихта айтады ғой, түркі елмен тарихымыз, түбіміз бір деп. Сондықтан қандай нүкте бізді, шынында да өнерде де қандай не бізді жақындастырады осы түрік елімен. Сол ерекшеліктерді, ұқсастықтарды көргім келді. Кештен бері өтіп жатқан концерт маған өте ұнап жатыр. Сондықтан бүгінде келіп отырмын. Өнерпаздар өз өресін көрсетті. Бірінен соң бірі нөсерлетіп, төпелетіп, төгіп жатыр күйін. Қойылды соңғы түйін. Бұл мәдени байланыс мұнымен тоқтамайды. Жалғасады, жалғасады. Сурет көрмелер өтеді. Елімізге тағы мәдениеттің майталмандары жетеді. Сөйтіп бір жыл бойына бүкіл түрік баласының басын қосып, үлкен бір ұйымда құратын боларымыз. Бастысы, бүгінгі концерт сол бір тарихи тұтастану дәуіріне жасалған алғашқы қадам бол. Нұрбек Бекбау, Дархан Әлібек, Ұлттық арна.